желтоқсан саябағы адам танымастай өзгерме. Қазір демалыс орнының құрылысы қызу жүріп жатыр. Аумағы 114 гектар болатын жерге өткен жылы ойын алаңдары салынып, халық игілігіне пайдалануға берілген болатын. Содан бері ағаштар мен қайың ағаштар және шыршалар отырғызылып, мекен абаттандырылып келеді. Толығырақ Ұлағат Арғын баяндайды. Быйыл қазақ елі үшін айрықша жыл. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, желтоқсан оқиғасының 35 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Мерейлі мереке аясында қалада түрлі қайырымдылық шаралар мен абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның бірі Түрксіб ауданында өтті. Мұндағы желтоқсан саябағына белсенділер 200 түп ағаш отырғызды. Мақсат қаланың жасыл белдеуін ұлғайту. Қазақ елінің тәуелсіздігі қалай келді дегенде, ең бірінші әрине ұлы алаш бабаларымыздың өткен басынан өткен 400-ден астам көтерілісі есімізге түседі. Ал 90 көтерілісі күрескерлері сол ұлы алаш бабаларымыздың аманатын орындаған жастарымыз деп ойлаймыз. Енді біздің аманатымызды қазақ елінің өсіп келе жатқан өздерің сияқты жастарға аманат дейміз. Енді бұның барлығы айналып келгенде рухани байлыққа жатады. 90-ның көтерілісінің маңызын ашатын, осы көтерілісі мәңгілік есте қалатын, жастарға патриоттық тәрбие беретін сонда үлкен саябақ болмақшы. Сондай ақ жиналған қауымға желтоқсан саябағының жаңа келбеті таныстырылды. Аумағы 114 гектар болатын демалыс орны алдағы уақытта адам танымастай болып өзгермек. Күрделі жұмыс мамыр айында басталған. Қазір мұнда 30-дан астам техника мен 100-ге жуық адам жұмыс істеп жатыр. Осы желтоқсан саябағының екінші кезеңі құрылысында жай жүргінші арналған жолдар болады, арнайы жаңағы балаларға арналған орындар салынады, спортқа арналған орындар салынады, толықтай жарық жүйесімен қамтылады. Желтоқсаншылар қатысқан шара спорттық ойындармен жалғасты. Белсенділер асық ату, арқан тарту, күш сынасу сынды ұлттық ойындарға қатысып, өзара мықтыны анықтады. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ұлағат Арғын, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.